Анасы бар адамдар ешқашан қартаймайды деп аяулы аналарға өлеңмен мәңгілік ескерткіш тұрғызған ақын Қайрат Жұмағалиевтің есімі көпшілікке мәлім. Қазақ әдебиетінің көрнекті қайраткері ақын аудармашы Қайрат Жұмағалиевке арнап жерлестері Бөкейордасы ауданында ескерткіш бюст орнатты. Салтанатты шараға зиялы қауым өкілдері ақынның отбасы аудан тұрғындары қатысты. Қайрат Жұмағалиев қасиетті нарын топырағында Бөкей ордасының Бесқұдық ауылында дүниеге келген. Капустин яр сынақ полигон ашылған тұста отбасымен оңтүстік Қазақстанға көшіріліп, орта мектепті сол жақта тәмамдайды. Аруқалы Алматыда жоғары оқу орнында оқып, кейінгі еңбек жолы мен шығармашылығы да осы қалада өрбейді. 2009 жылы туған жеріне оралған жыр шайыры кейінгі ғұмырын Ақжайық өңірінің мәдениетін дамытуға, әдебиеті мен өнерін насихаттауға арнайды. 30-ға жуық кітап жазған қаламгердің ақындығынан бөлек шығармашылығы бір төбе. Анасы бар адамдар ешқашан қартаймайды деп аяулы аналарға өлеңмен ескерткіш тұрғызған жыр шайырының есімі бүгінде алталашқа ардақты. Бүгін біздер жерлес ақын ағамыз Қайрат Жұмағалиевтің мүсін ашу рәсімін өткіздік. Көптен біздің жоспарымыз болып еді. Себебі Қайрат ағамыз тек біздің өңір емес, бүкіл елге танымал ақын. Сондықтан біздің енді туған өлкесі біздің аудан Бейсен ауылы болғасын жерде осы өзіміздің аудан орталығында осы мүсінді орнастыруды дұрыс көріп осы шарамыз оздырылып жатыр бүгін. Сайқын ауылында өткен салтанатты шараға Қайрат Жұмағалиевтің қызы Бекзат Байбурина, жиені Диар Байбурин, қарындастары Мансия Хайрушева мен Толғана Исламғалиевалар арнайы келіп қатысты. Өз кезегінде ақынның қызы Бекзат Байбурина әкесі туралы естелігімен бөлісіп, перзенттік алғысын жеткізді. Осы шараға атсалысқан ауданның әкімі Нұрлан Сағынтайұлына ұрпақтар атынан алғыс айтамыз. Аудандық мәдениет үйінде осы әкеміздің шығармашылығына арналған үлкен кеш өтті. Жақсы көңіл күйде шықтық. Осы ауылда да осындай іс-шаралар көптеп өтеді деген сенімдеміз. Ақын өлеңдеріне жазылған әндерді орындаушылар арасында туған өлкем атты онлайн байқау жарияланған болатын. Байқау жеңімпаздары аудандық мәдениет үйінде өткен Қайрат Жұмағалиевтің шығармашылығына арналған гала-концертте бірнеше жанр бойынша марапатталды. Динар Жұмабекқызы, Ернар Шакенов, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.